Осол топтағы және басқа да азаматтарға арналған әлеуметтік төлемдердің сонымен қатар мүмкіндігі шектеулі жандардың жеке оңалту бағдарламаларының орындалу барысы қандай? Әлеуметтік маңызы зор сауалдың жауабы аймақ басшысы Бердібек Сапарбаевтың қатысуымен өткен алқалы жиында сараланды. Облыс әкімдігінен Қасымжан Байкүшіков әңгімелейді. Мемлекеттің көмегіне мұқтаж жандарға барлық жағдай жасалса болғаны. Бүгінгі күнге әлеуметтік қызметтер ұсыну порталында 24945 өтініш тіркелсе, оның 19493 орындалып 78.1% құраған. Жалпы жеке оңалту бағдарламаларының орындалуы Тараз қаласында облыстық көрсеткіштен төмен болып тұр. Сонымен қатар жекеленген оңалту бағдарламалары бойынша да төмен көрсеткіштер бар. Барлық осы оңалту бағдарламаларының орындау 78%. Мінезден қарап отырыңыз, қараңыз. Протез 42%, сурдотехника 73%, кресло 75%, санаторлық емдеу 42%, ем төмен. Гранттар мен несиелердің берілуін, денсаулықтарына байланысты азаматтарды жұмысқа алу мәселесін, инва-такси қызметін дамытуды күшейту қажет деген аймақ басшысы, індетке байланысты көптеген мәдени іс-шараларға көңіл бөлінбей кеткендігін айтты. Жарайды, қызыл аймақтың кезінде шығарайды, бірақ қазір біз енді жасыл аймақтамыз, осын көбірек өткізу керек, аудандарда өткізу керек, мына ненің облысының орталығында өткізу керек. Ол өте жақсы ғой, бір жағынан біз мүгедектерді қолдаймыз, екінші жағынан олардың жаңа басқалармен араласуға басқаға үлкен мүмкіндік туғызады. Ал еңбекке қабілетті атаулы әлеуметтік көмек алушылардың, жұмыспен қамтылғандардың және жұмыспен қамтуға жәрдемдесудің белсенді шараларына тартылғандардың үлес салмағы жылдық жоспар бойынша 75.5% болса, 75% орындалған. Жылдың соңына дейін бұл көрсеткіш толығымен орындалады дейді жауаптылар. Жылдық жоспар бойынша біз 258 нысанды бейімдеуіміз керек. Қазіргі таңда 37%. Жоқ, қазіргі таңда бұл өткен айдағы мәлімет, бүгінгі күні 192 нысан қол жетімді болып тұр. Қазір мониторинг топтар жұмыс істеп жатыр. Осылардың бәрін тексеріп жатыр. Мына дүйсенбіден бастап. Енді жылдың аяғына дейін осы 258 нысанды толық жеткіземіз. Бітеді ғой? Бітіреміз. Жиынның түйіні мүмкіндігі шектеулі жандарға көрсетілетін қызметте қоғамдық ұйымдарға баруда, басқа да салаларда кедергі болмау керек. Жиын соңында өңірдегі оңалту бағдарламаларының орындалу барысы көңіл көншітпей тұрғандығын айтқан аймақ басшысы, жауаптыларға негізгі мәселе мемлекеттің көмегіне мұқтаж жандардың жағдайын жасауды тапсырды. Қасымжан Байкүшіков, Азат Байтемір, Жамбыл Ньюс.